2012 жылдың қорытындысы бойынша ішкі жалпы өнімнің көлемі жағынан Қазақстан әлемдегі 50 елдің қатарына кірді. Ендігі меже 50-дің біразын жолға тастап, алдыңғы 30-дықпен үзеңгі қағыстыру. Бірақ ғаламдық нарыққа үкім айтып отырған бұл 30-дықтың екпін тегеуріні қатты екенін ескермесе болмайды. Бабымыз мықты болмаса құйғытып қуып жеткенмен ашы тері алынбаған сәйгүліктей алқынып қалуымыз мүмкін. Бұрынғыдай шикізат секторы қаралтын мен көгілдір отынды басты көзір қып ұстап, бәстіге берсек отпаймыз, отыламыз. Сондықтан Қазақстанның экономикалық саясаты 21-ші ғасырда өзгеше арнамен өрістеуі шарт. Бұл арнаның болашағы индустриалдық инновациялық даму бағдарламасына байланып тұр. Осы бағдарламаның арқасында біз шикізатқа деген тәуелділіктен арылып, экономиканың нақты секторын дамытамыз. Осы бағдарламаның арқасында шекесінде Қазақстанда жасалған деген таңбасы бар тауарлар әлемдік базарларға жол тартады. Тап осы бағдарламаның арқасында біз түріктің тонын Қытайдың жейдесін киіп, желпініп жүре бермейміз. Оларды да біздің киіммен киінуге мәжбүрлейміз. Билік пен бұқара талаптылдай болашағына зор үміт күтіп отырған индустрияландыру бағдарламасының аяқ алысы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың жеке бақылауында. Жылына екі мәрте елбасының қатысуымен жалпыұлттық телекөпір өтеді. Индустриалды бағдарлама аясында ашылған ірі кәсіпорындар іске қосылады. 2010-2011 жылдары барлығы 537 өндіріс орны жұмысын бастаса, биыл 162 жобаның тұсауы кесілді. Елордада фотоэлектрлі модуль өндіретін зауыт іске қосылды. Өндірістік желіде 100% отандық кремнийден күн батареяларын шығару жоспарланған. Қазір фотоэлектрлі машиналардың жобалық қуаты 50 мегаватқа тең. Болашақта қуат көзін 100 мегаватқа жеткізуге мүмкіндік бар. Өнім ішкі, сыртқы нарықта да сұранысқа ие. Бұл өндірістердің барлық өндірістерге де пайдалануға болады. Сонымен қатар шалғай жатқан ауылдарда, ең болмаса ауыл шаруашылықта, тұрмыстық салаларда қолдануға болады. Заманауи зауытты аралап, жұмысшылармен тілдескен елбасы, бұл экологиялық таза энергияға бағытталған ең озық кәсіпорын. Біз болашақты жасыл экономиканың жарқын жолымен байланыстырамыз. Сол себепті 2017 жылы Астанада өтетін экспо көрмесінің тақырыбы осылай аталады деді. Әзірге мұндай зауыт тұмыды тұрмақ Орта Азияда жоқ. Жобаның құны 5 миллиард теңге. Электрлі панельдің бір бады 2 доллар тұрады. Бір жер үйдің шатырын қаптап, қуат көзін алу үшін шамамен 4000 доллар жұмсайсыз. Тиімдісі сол, модуль жыл мезгілін таңдамайды. Сапасы жоғары, кепілдік 25 жыл. Ең бастысы экологиялық таза өнімнен бұқараға келер пайда орасан. Бұл экспо бағытындағы сол жасыл энергетиканың сол көмектеседі. Бұл біздің сол өндірістерден, көмірден, мұнайдан шығаратын электричестваны орнын ауыстыру керек. Бүкіл елдер осы 40-50 жылдан кейін көмір азайып, мұнай азайғанда бүкіл дүниежүзілік елдер осы жасыл энергетикаға көшу бағыттағы жұмыстың бір бағыты деп санаймыз. Жаңа жыл қарсаңында елордада осы секілді инновацияны өзегі еткен ондаған өндірістің тұсауы кесілді. Кешендер жаңашылдығы жөнінен бірінен бір асып түседі. Әдетте Алтайда бір мәрте өтетін телекөпір кезінде мемлекет басшысына тек жаңа кәсіпорындар таныстырылатын. Бұл жолы бұрын ашылып біртіндеп өндірістік қуаты қарқын алған үздіктер тағы бір мәрте таныстырылды. 2013-2011 жылдары жиыны 537 өндіріс ашылған. Жаңа кәсіпорындардың тең жарымнан көбі 50% тіпті одан да көп жүктемемен жұмыс істеп тұр. Мемлекет басшысына алдымен Алматы облысындағы логистикалық кешен, Алатау инновациялық технологиялар паркі, Кентаудағы трансформатор зауыты таныстырылды. Үшеуі де мықты өндірістер. Бір ғана трансформатор зауыты қысқа мерзімде 12 миллиард теңгенің өнімін алып, экономиканың өрге сүйрейтін кәсіпорындардың қатарына қосылды. Зауыт заманауи технологиялармен қайта жабдықталып, нәтижесінде дайын өнімнің өзіндік құнын 10% азайтуға және өндіріс көлемі мен экспорт көлемін 30% арттыруға қол жетілді. Индустриалды Қазақстан біздің болашағымыз. Бұл қадамдар экономиканы бәсекеге қабілетті етеді, халықтың әл-ауқатын көтереді. Жаңа ұжымдарға сәттілік тілеймін. Енді жаңа кәсіпорындар хақында. Алдымен металлургия мен химия саласын бөліп атасақ. Бұл бағытта 2,5 триллион теңгенің 115 жобасы түзілген. 90 мыңдай жұмыс орны ашылды. Бір ғана мысал, Қазазот кәсіпорны тұмыдыда теңдесі жоқ инновациялық жобаны іске қосты. Маңғыстауда аммиак, азот қышқылы, мүсәтір селитрсі өндіріле бастады. Зауыт ішкі нарықты азоттың айтқышымен толық қамтып болған соң өнімді шетке шығармақ. Жаңа технология еңбек өнімділігін еселеп арттырады.
Жобаға жас мамандар тартылды. Сонымен қатар өндірісті басқару және жұмысты ұйымдастырудың озық тәжірибесін енгізуді жоспарлап отырмыз. Индустриалды картадағы 71 жоба көлік өндірісінің үлесінде. Қазақстанда жеңіл әрі жүк көліктерінің 30 түрі құрастырылады. Отандық жолаушылар вагондардың алғашқы легі жуырда Ақтөбе-Астана бағытында қатынай бастады. Батыстағы қайын бұрын бас шаһарға 28 сағатта әзір жетсе, енді жүйткіп 16 сағаттың ішінде жетіп келеді. Шуда да темір жолшылардың еліне жаңа өндіріс тапсырылды. Мұнда икенді тепловоздар құрастыратын кәсіпорын ашылды. Ал Шығыс Қазақстан облысы Востокмаш вагон құймалары өндірісін іске қосты. Шығыста жылына 4000 вагон құймасы шығарылады. 500 жаңа жұмыс орны ашылған кәсіпорынға мемлекет басшысы пәрмен берді. Бүгін Востокмаш завод кәсіпорны іске қосылғалы тұр. Жұмыс өнімділігі әр адамға шаққанда 170 мың ақш долларына тең болады. Рахмет. Востокмаш завод бұрыннан келе жатқан завод еді, бірақ кейін тоқырауға түсіп қалған. Қазір жаңадан жанданып, жаңадан заводтың жұмыс істей бастағанына қуаныштымын. Жалпыұлттық телекөпір кезінде тек ірі өндірістер ғана емес, шағын қалалар мен ауылдардың әлеуетін көтеруде шешуші рөл ойнайтын орта кәсіпорындар да ашылды. Индустриалды бағдарламаның игілігін шағын кенттер мен елді мекендер де көре бастады. Үкімет 27 моноқаланың әлеуетін көтеру үшін арнайы бағдарлама қабылдады. Бұл кенттерде 76 жоба жүзеге асырылады. Телекөпірде таныстырылған үш өндіріс солардың бір парасы ғана. Өңірлер өзгеше шешіммен де марқайтады. Шығыстағы шағын шаһар Шарда құрғақ әдіспен цемент алынатын болды. Ал жетісайлықтар кәдімгі мақтаның сабағын да кәдеге жаратты. Құрғаған сабақтан жиһаз тақтайлары жасалады. Жаңа өнім кәдімгі ағаш тақтайдан анағұрлым жеңіл, бағасы арзан. Жетісайда мақтаның сабағын ең жақсы дегенде отқа жағушы едік. Мінекей. Қай кезде қазақ одан тақтай шығаратын болды, өмір болмаған. Жыл аяғында Шу қаласына көгілдір отын жетті. Келешекте Шу Қордай газ құбырының бойында барлығы 32 елді мекенге газ тартылады. Қордай Шу газ құбыры салынды. Ұзындығы 106 шақырым газ құбырының инновациялық технологияны қолдану арқылы мерзімінен 6 ай бұрын аяқталды. Сонымен индустриалды дамудың зымырап 3 жыл өте шықты. Бұл кезеңде елдің жалпы ішкі өнімі 20%-ға көтерілді. Тәуелсіз Қазақ тарихындағы соңғы серпіліс, өндірілген өнім экспорты 22 миллиард долларға жетті. Өзген арқ қажет еткен соң осынша тауар шетке кетті. Бұл да индустрияландырудың үлкен жемісі. 110 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылды. Өндірістерді құруға мемлекет ол баста 2 триллион теңге жұмсады. Сегодня ведущие страны мира занимаются проектированием. Әлемнің жетекші елдері әлемдік экономиканың болашақ келбетін жобалаумен айналысуда. Мысалы, ақшта қайта индустрияландыру жоспары әзірленген. Қытайда 12 жылдық бағдарлама қабылданды. Еуропалық одақ 2020 жылға дейінгі тиісті стратегиясын бекітті. Шындығында әлемдік экономиканы қайта жаңғыртуға дайындық басталып кетті. Осы жаһандық үрдістерге сай болу үшін біздің мемлекет технологиялық қайта құруға қалай қатысады? Жылдың соңында мемлекет басшысы жаңа мазмұндағы дамудың қайнарында болатын үш негізгі бір-бірімен өзара байланыста болатын шешім ұсынды. Біріншіден, қазіргі тұғыр индустрияның мейлінше қолдау. Екіншіден, экономиканы әр тараптандыруды үздіксіз жаңарту. Үшіншіден, индустриялық дамудың келесі сатысы жаңа инновация негізін қалыптастыру. Таяу 10 жылға 3 міндет осы. Кластерный подход. Осы үш міндетті іске асырудың негізгі құралы кластерлік тәсіл болуы тиіс. Алдыңғы қатарлы елдерде кластерлік жаңа буынды инновацияны белсендік қалыптастыру басталды. Өсімнің қозғалтқышы өнеркәсіп емес, инновациялық және білім орталықтары, университеттер, технологиялық және инженерлік мекемелер. Үш сипатты спираль бизнестің университеттер мен мемлекеттің өзара байланысуы қалыптастырылуда. Осындай спиральді Қазақстан да құру қажет. Дәстүрлі әкімшілік жүйе бұл міндетті жүзеге асыруда әлсіз. Үкіметке 2013 жылдың бірінші жарты жылдығында ұлттық кластерді қалыптастыру тұжырымдамасын әзірлеуді тапсырамын. Демек, біз 3 жылдың өзінде 5 жылдық бағдарламаның нәтижесін көре бастадық. Жалпы ұлттық жоба тамыр тереңге жайды. Экономиканың сан саласын қамтыды. Өндірістің тұла бойына қайта қан жүгіртті. Тіпті шағын қалаларға еніп, ауылдарға жетті. Яғни жалпы ұлттық сипат алғанына күмән жоқ. Жәнегүл төлеміс, Алматы Әбдірман, Аптакез.
Телекөпірден соң президент Нұрсұлтан Назарбаев отандық экономикаға ерекше еңбек сіңіріп жүрген мекемелер мен тұлғаларға алтын сапа парыз сыйлықтарын тапсырды. Алғашқысы сапалы тауар шығарып, заманауи менеджмент жүйесін енгізген кәсіпорындарға берілсе, парыз сыйлығы бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін мойындап, бұқараға тиімді жобаларды жүзеге асырған компанияларға бұйырады. Парыз сыйлығының бас жүлдесі биыл Қазтрансойл акционерлік қоғамының қанжығасына кетті. Инновация көшбасшысы 2012 атағын Қазатом өнеркәсіп ұлттық компаниясы еншіледі. Ал Қазақстан теміржолы акционерлік қоғамы индустрияландыру көшбасшысы 2012 сыйлығын алды. Бір сөзбен айтқанда, марапат барлық саланы қамтыды десе де болады. Халыққа жақсы қызмет көрсеткен мекеме, мұнай-газ саласын зерттейтін институт, зауыттар мен азық-түлік өнімдерін шығаратын серіктестер мен кәсіпорындар да марапатталды. Елдің игілігі үшін еңбек қылған ұйымдардың қай-қайсысы да атаусыз қалған жоқ. Дегенмен бұл сыйлықтарды марапат деп қана қабылдауға болмайды. Артында зілдей салмағы бар. Яғни марапатпен бірге жауапкершіліктің де жүгі ауырлай түседі. Бүгінгі міне алтын сапа менен парыз сыйлығын алған компаниялар, олар отандық экономиканың қай салада болмасын лидерлері, локомотивтері. Олай болатын болса, біздің Евразия ұлттық университеті Гумилев атындағы мына қызмет көрсету саласында сапалы қызмет көрсету, біздің қызметіміз сапалы, жан-жақты білікті маман әзірлеу, ол үлкен жауапкершілік бізден талап етеді. Міне сол талапкершілік, сол талаппенен, сол жауапкершіліктің биігінен көріну біздің алдағы стратегиялық мақсатымыз. Біздің бүгінгі алып отырған сыйлығымыз біздің мирас шаруа қожалығына үкімет тарапынан көрсетіліп отырған үлкен сенім деп ойлаймын. Біз өзіміз шаруашылық қожалығында істейтін жұмысшыларымызбен бірге ауылды ауыз суымен қамтамасыз етіп отырмыз. Мектебімізде үлкен жөндеу өткізіп, онда 20 миллион теңгедей қарыз ақша бөліп отырмыз. Енді алдыңғы уақытта да осы көрсетілген осы парыз бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін орындай береміз деп ойлаймын.